Журналистерді елордаға атпасын тіреген Павлодар облысының әкімі Болат Бақауовтың тап-тамаша баяндамасынан көрі өңірдегі өзекті мәселелер көп мазалады. Қатерлі ісік аурулары бойынша Павлодар облысы көш бастап тұр. Өткен жылы жаман аурудан елімізде 14 мыңнан астам адам көз жұмса, оның мыңға жуығы осы өңірге тиесілі. Ағымдағы жылы онкологиялық аурулардың алдын алуға мемлекет 4,3 миллиард теңге бөлсе, оның 218 миллионы осы Павлодар облысына аударылған. Люди боятся пойти в онкологическую больницу. Жаман ауру шығып қалады деп. Бармай қояйыншы, пусть это меня минует внутренне. Здесь ничего страшного нету. Тут надо идти на первой и ранней стадии, это излечивается. Сондай-ақ өңірде экологиялық ахуал да бәз емес. Қазақстанда ауаға таралатын өндірістік зиянды қалдықтардың 1/4-і Павлодар облысының үлесінде. Өнеркәсіп көрсеткіші бойынша да көш бастап келеді. 2000 өндіріс орны бар. Алайда бұдан аймақтың экологиясы зардап шегуде. Павлодарлықтардың денсаулығына сапасыз ауыз су немесе өндірістен тараған зиянды қалдыға әсер етіп отыр ма? Мы бы хотели в Павлодарской области все-таки понять, на заводах у нас эта проблема или на селе с некачественной питьевой водой. Вот ты, Курделина, Нарсия. Статистикаға сүйенсек, Қазақстанда жыл сайын атмосфераға 4,5 миллион тонна зиянды заттар таралады. Ауаны ластайтын қалдықтардың 1/4 бөлігін Павлодар облысында зауыттар шығарып отыр. Оның 98% Павлодар, Екібастұз, Ақсу қалаларындағы өндірістерге тиесілі. Сондықтан экологтар осы қалалар мен оған жақын орналасқан ауылдардың экологиясына алаңдаулы. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан.